саламатсыздар ма? Бүгінгі 5-ші дәріс тақырыбы кристалдың балқымадан өсуі. Бұл өткендегі сабақтың жалғасы. Жоспар бойынша қарастыратынымыз келесі екі әдісті қарастырамыз. Бірінші сұрамыз, монокристалдарды балқымадан өсірудің негізгі әдістері, бүгін еске салып кетеміз. Және қарастырамыз Вернейль әдісі зоналық балқыма. Монокристалдардың балқымадан өсірудің негізгі әдістері. Балқымадан монокристалдарды өсіру әдістерінің барлық жиынтығы екі топқа бөлінетін, бұны еске салып кетейік. Бірінші бұл үлкен көлемді балқымамен әдістер. Бұған жататын Кераполос әдісі, Чохральский, Стокбаргер-Бриджмен әдістер. Және аз көлемді балқымамен әдістер, бұл Вернейль және зоналық балқыма. Бүгінгі қарастыратын тақырыбымыз осы. Аз көлемді балқымамен әдістер. Вернейль әдісі басқаша жалынның балқу әдісі деп аталады. Балқыманың шектелуі аймағы мен кристалдану әдістеріне жатады. Бұл ұнтақ түріндегі зат, бункерден газ оттығы арқылы төгіліп, арнайы механизмнің көмегімен баяу түсетін монокристалды тұқымының жоғарғы балқытылған ұшына түседі. Оттегі сутегі жалыны арқылы ұшып, зарядтың бөлшектері балқып, жұқа балқыған пленкаға түседі. Жұқа дегеніміздің қалындығы 0,1 мм. Тұқым баяу төмендейді. Содан кейін балқыманың пленкасы қажетті жылдамдықпен кристалданып, үнемі жоғарыдан толтырылады. Шихтаның сұйық сутектің және оттегінің келісілген шығыны және тұқымның түсу жылдамдығы кезінде пленканың қалындығы тұрақты болады. Вернейль әдісінің артықшылықтары. Контейнердің болмауы. Соның нәтижесінде балқыманың контейнер материалымен физикалық химиялық әрекеттесу проблемалары, сондай ақ контейнер қабырғаларының серпімді әсерінен қалдық кернеулердің пайда болу проблемасы шешіледі. Екінші артықшылыққа жататыны бұл ауада 2000 градус Цельсий аймағында кристалдану процесін жүргізу мүмкіндігі. Бұл ретте кристалдану атмосферасының тотығы-тотықсыздану әулеті жалындағы оттегі мен сутектің салыстырмалы құрамының өзгеруі себебін реттеледі. Және үшінші артықшылық – кристалдардың өсуін бақылаудың техникалық қарапайымдылығы мен қол жетімділігі. Және бұл әдістің кемшіліктері де бар. Ол да үш пункттен тұрады. Біріншісі, ұрықты түсіру жылдамдығы, шихтаны беру және жұмыс газдарының шығыны арасындағы оңтайлы арақатынасты таңдаушы қиындығы. Екіншісі, жұмыс газдарынан қоспалардың балқымаға түсу мүмкіндігі, өйткені олардың шығыны айтарлықтай, сонымен қатар ауа мен пештің керамикасы. Және үшінші кемшілік бұл кристалдарда үлкен ішкі кернеулердің туындауына ықпал ететін кристалдану аймағында жоғары температуралық градиенттердің дамуы. Жоғары температураны алумен қатар электрлік зарядталған заттың бағытталған ағынның пайда болуымен ерекшеленетін электр доғадағы кристалдану құбылысы Вернейль әдісіне жақын болып келеді.
Мұндай әдіс бақылау температурасына жақын электрөткізгіштікке ие металды, жартылай өткізгіштікті және диэлектрик монокристалдарды өшіру үшін кең таралған. Зоналық балқыту. Бұл екінші әдіс. Аймақтық балқыту немесе зоналық балқытуды аймақ айтылады. Мыналардан тұратын бастапқы заттың құймасын дәйекті еріту. Бұл әдіспен тар балқытылған аймақ жасалады. Содан кейін құйманы немесе жылытқышты жылжыту арқылы үлгіні қайта кристалдандыру жүзеге асырылады. Алдарыңызда көріп отырған мынау ампула деп аталады. Міне ампуланың қозғалыс бағыты. Мына жердегі мынау балқыма, мынау зонасынан өткеннен кейінгі кристалл және мынау тұзды бастапқы есегі дейді. Слитки деп айтылады немесе. Осы міне басмадан мына кристалдарды әрі бері жүргізіп, кристалл, таза кристалл шығарады бұл жерден. Әдістің артықшылығы. Бұл үлгіні бірнеше рет қайта кристалдандыруға мүмкіндік береді және сол арқылы затты химиялық тазартуға, сонымен қатар активатордың кристалл ұзындығына біркелкі таралуына қол жеткізуге мүмкіндік береді. Сонымен қатар термиялық тұрақсыз заттарды өсіру кезінде балқытылған аймақтың енін азайтып, олардың стихиометриясының бұзылу дәрежесін едәуір азайтуға болады. Аймақты балқыту әдісімен тазартудың мәні құйманың бірнеше бағыты қайта кристалдануы. Кристалдану кезінде балқыма мен кристалл арасындағы қоспаның белгілі бір тепе-теңдік таралуы анықталады. Егер үлестіру коэффициенті К болса, онда келесі формуламен есептеледі. К тең болады. Мына жерде К кристалл, кристалдың концентрациясы және расплавтит балқыманың концентрациясының қатынастары. Мұндағы жаңа жазып отырғандарымыз кристалдану фазасындағы және балқымадағы қоспаның концентрациясын қарастырып отыр. Біріліктен аз болса осы коэффициентіміз, онда бағытталған кристалдану кезде қоспасы балқымаға итеріліп шығарылады. Бір бағытталған аймақ өткеннен кейін тазартылған кристалдағы қоспаның таралуы мынадай формула бойынша анықталады. Алдыңыздағы көрініп тұрған кристалдан концентрацияның қатынасы келесі форма белгіленіп отыр. Экспоненті. Мұндағы S кристалдану фазасындағы қоспаның концентрациясы. S0 дегеніміз бастапқы құймадағы қоспаның концентрациясы. Амынау XL қатынасы бұл кристалдану басталатын нүктеден қашықтық аймақтардың ұзындықтарының ішіндегі, яғни X тең болады L, 2L, 3L әрі қарай жазылады. L дегеніміз балқытылған аймақтың ұзындығы болып келеді. Және дәрісіміздің соңында бекіту сұрақтарға жауап беруіңізді өтінемін. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.